Осыдан 4-5 күн бұрын әлеуметтік желіде қан жоқ деп шулаған халықтың бейне жазбасы таралған болатын. Мұнымен қоса шаһардағы ауыл береке базарында көпшілік дүрбелең тудырды. Осыны ескерген мамандар шұғыл брифинг өткізіп, жұртшылыққа алаңдауға негіз жоқ дейді. Облыстағы тұрақтандыру орнында қанттың 700 тоннадан астам қоры бар екен. Қазіргі таңда корпорация тарапынан әлеуметтік дүкендерге қантты уақытында жеткізіп отыр. Тұрақтандыру қоры қантты 16 әлеуметтік дүкенге жеткізуде. Дүкендердегі қанттың бір келі бағасы 220 теңгеден сатылуда. Нақтылы кезеңде Меркі қант зауытында 500 тонна, Тараздағы зауытта 3000 тонна, ал тұрақтандыру қорында 700 тоннадан астам шекер бар дейді мамандар. Бізге жалпы 3 айға 4670 тонна қант керек. Жамбыл облысындағы тұрғындарын ғана қамтамасыз ету үшін. 1500 тоннадан астам біздің кәсіпорындарға керек қант. Халыққа шығарып отыр. Кондитерский фабрикамыз бар, тәттілеріміз бар, торттарымыз бар. Сол 4670-тің қазір 900-і біздің стабфондтың складында. 3000-і біздің зауыттарда тұр, екі заводымызда. 650 тонна складтарда тұр. Ол мынау біздің көтерме сауда қатысушылары, енді жалпақ тілмен айта берейін, аптавик. Соларда. Ал біздің мынау ірі сауда орындарында 113 тонна ғана. Біз қазір осымен алмастыра отырып, бәрін толықтыруға тырысамыз. Бұдан бөлек нарықтағы ахуалға байланысты алдағы уақытта тұрақтандыру қорындағы қанттың бағасы өседі деп отыр. Ал 16 наурыздағы жағдай бойынша әлеуметтік дүкендердегі шекердің келісі 220 теңгеден сатылуда. Үкімет пен әкімшіліктің көмегімен сол қантты біз қазіргі таңда 250 теңгеден сатып жатырмыз. Соны түсінуіңіз керексіздер. Бірақ ол қант әлеуметтік дүкендерде 1 килограмм бір қолға. Сонымен мамандар тұрақтандыру қорында қантқа байланысты бүгінде ешқандай мәселе жоқ екенін айтты. Халықтың алаңдауына еш негіз жоқ дейді. Келбет Шәмші, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.